Арнамызда жаңадан қосылған барша көрерменге таң нұры болсын емес, қымбат көрермен, тікелей эфирде қайырлы таң, Ақтөбе ақпараттық сазды бағдарламасы. Дәл қазір біздің қонақжай студиямызға келіп жайғасқан мейманымыз бар. Таныс болыңыздар, Қазақстан Республикасы мәдениет саласының үздігі, ерен еңбегі үшін медалінің иегері, Дала дауысы республикалық байқауының бас жүлде иегері, Ғазиза Жұбанов атындағы Ақтөбе облыстық филармониясының бас редакторы Орал Қосай Бейсенгір. Ассалаумағалейкум аға. Уағалейкум ассалам. Қайырлы таң. Көңіл күйіңіз қалай? Амансыз ба? Денсаулық қалай? Шүкір, шүкір. Енді Орал ағамыздың студияға келгендегі ең бірінші мақсаты 27 мамыр күні сағат 16:00-де Ақ бесігім Ақтөбе атты шығармашылық кеш өтеді. Келіңіздер, көріңіздер қымбат көрермен. Ал енді Орал аға, сұхбатымыздың басын осы бірден шығармашылық кештен бастайық. Өзіңіз толығырақ таныстырып айта өтсеңіз. Бұл шығармашылық кеш деген жиі берілетін концерт емес. Анда-санда бір биік белестерге жеткенде я мерейтойлық есеппен сондай дүниеде беріледі ғой енді. Театрда бенефис дейді. Олар актерлардың дәрежесін, мәртебесін көтеру. Сол сияқты менің де мынау өзі Ғазиза Жұбанов атындағы облыстық филармонияда қызмет еткелі біраз болыпты. Кезінде енді облыстық Тахауи Ахтанов атындағы драма театрдан бастадым ғой қызметті. Осы мәдениеттің біздің Ақтөбе облысына қатысты мәдени мекемелердің бәрінде қызмет еттім және етіп те келе жатырмын. Ол енді облыстық халық шығармашылығы орталығы, сол жерде Ақтөбе әуендері дейтін композиторлар бірлестігі бар. Осы Ақтөбедегі жергілікті сазгерлердің басын қосып, солардың шығармаларын насихаттау жолы, солардың мерейтойларын, кештерін өткізу, насихаттау жұмысы. Шығармаларын жинақтау, сондай жұмыстармен айналыстым. Енді театрда сыра сахнада жүрдік қой, ол театрдың мәселесі спектакль ойнау, ол жерде актер болып қызмет еттім. Енді мынау филармонияда жаңа өзіңіз айтқандай редакторлық қызмет жасаймын. Және концерттерді жүргіземін, өздеріңіз күнде көріп жүргендей көрермендер де бәрі білетін шығар. Енді концерт деген өзі бұрынғы кезде концертке адамдарды концертке болсын, спектакльге болсын, шаққа дегенде әзер алдынан тартып, артынан итеріп шаққалып білетінбіз. Қазір көрермендер сауатты. Тикетон дейтін сайттарымыз бар, солар арқылы кіреді де билеттерді сатып ала қояды және өте мәдениетті. Ақтөбенің көрермендері сосын басқа көрермендерден ерекше. Концертке келгенде кәдімгі бір тойға келгендей жарқырап келіп отырады. Оны қайдан көреміз десек, мысалы Қазақстан Ақтөбе телеарнасының ұжымы әрқашанда біздің филармонияның концерттерін жарнамалап, жақсы жағынан көрсетіп, барлық залдағы отырған адамдарды көрсетіп отырады. Осы жерден қарасақ, біздің Ақтөбенің көрермендері көп жерден көшілгер екеніне көзіміз жетеді. Өйткені біздің өнер орталығы дейтін үлкен концерт залымыз бар. 1200 орындық 2017 жылы салынды. Оның іші заманауи құрылғылармен жабдықталған, кіріп келгендегі фойе қандай. Оған келген адам, бір келген адам келгісі келе береді. Сол себепті енді ертеңде осы концертке бұйырса, ондай көрерменнен тапшылық болады деп ойламаймын. Өйткені біздің концертке қатысатын адамдардың өзі осы қазақ эстрадасының ғана емес, қазақ өнерінің мықты-мықты азаматтары келіп жатыр. Сол менің шығармашылық кешім қала күніне орай қойылып жатыр. Осыған дейін де мен 2018 жылы өнер орталығында бір шығармашылық кешім өткен. Және оның алдында бір тағы бір үлкен кеш болған, ол жастар сарайында болған, ол кезде сол Жұбанов университетінде қызмет ететінмін. Енді бұл жолы концертті жүргізуге Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, әйгілі актер, әйгілі кино және театр актері Болат Әбділманов келе жатыр. Болат Әбділманов деген кісі енді біздің санамызға көрерменге Абай арқылы таныс. Біз қандай көзімізге Абайды елестететін болсақ, Болат Әбділмановтың бейнесі келеді. Енді аға, өзіңіз осы өміріміздегі біраз концерттердің тізгіні өзіңізде болып жүр ғой. Ал енді кештің қалай өтетіні жүргізушіге тікелей байланысты. Бұл жерде Болат ағамызды таңдап отырсыз. Неге?
Болот ағамызды таңдайтын себебім ол кісі қай жағынан да мықты ғой. Тек сахнада Абайды сахнада ғана ойнап қоймайды ол. Өмірде де сол адамға айналып кеткен адам сияқты. Әр бір сөзі, көз қарасы жалпы. Сосын өнердің шын жанашыры. Және екінші бір себебі мен өскен ауыл Байғайын ауданының Қоймауыт Диар дейтін жері ғой енді. Ол кісінің анасы сол біздің ауылдан. Біздің ауылдан және Ақтөбеден шыққан тұңғыш халық әртісі. Драма өнері бойынша Алтын Ружева деген кісі. Кезінде осы Тақабе Ақтанып атындағы театрдың ол кезде Ақтановтың аты болмаған кезде ертеде ашылған кезде соғысқа дейінгі жылдары сол кезде қызмет еткен. Ал ол кісі кейіннен Талдықорған, Атырау, Жамбыл облыстық драма театрларын басқарды. Сол кезде енді Төркін Сағынбайтын қыз бар ма? Ауылға жиі келетін. Үлкен кәдімгі автобуспенен қаншама адам ол кезде қазір де емес театрдың өнердің адамы келетін болса ауылдың адамдары таласып қалады. Біздің үйге түссін, біздің үйге түссін деп. Өйткені бала шағама өнері жоқсы болсын дейді ғой. Сондай керемет адамдарды алып келетін еді. Және бір 2-3 күн болатын. Ол кезде біздің ауыл кәдімгі бір халықтық мерекеге айналып кететін олардың келген сапары. Мен сол Жамбыл облыстық театрында кезінде біздің сол Қоймауытқа Диар қалып барған ғой. Жамбыл облыстық театрын басқарып жүрген кезде. Мен мына Мағзұм Бақытжанов ағайларды ауылда кішкентай бала кезде көрген. Болмаса анау Атыраудағы актерлар Чапай Зұлқашевтарды сол ауылдан көрген. Аюбайдың ажалы керек па? Неше түрлі спектакльдер ойнайды жаңағы. Шыңғыс Айтматовтың Жер ана. Солар сол кезде көрген. Сосын бір жағынан сондай рухани жағынан жақындығымызбен қоса сол жаңағы анасы біздің елдікі болғасын адам іш тартып тұрады. Ол кісі де Ақтөбеге қарай бұрылады да отырады бір бүйрегі бұрып. Біз де сол кісіні көргіміз келеді. Сосын сол кісіні таңдадым. Тамаша. Кеш қонақтары? Кеш қонақтары енді тек қана Ақтөбенің мақтанышы емес, күллі әлемнің мақтанышы болған Қанат Светлана Айтбаевтар. Сосын сол секілді біздің елдің атағын аспандатып жүрген ғажап әншілер, Мирас Құралай Бекжановтар. Бүкіл Ақтөбе Ақжайнақ деп атап кеткен Шадыра Арыстанова Алматыдан келеді. Мирас Құралай да Алматыдан келеді. Қанат Светлана Айтбаевтар Астанадан. Енді сосын өзіміздің жергілікті жұлдыздар бар. Олар филармонияның әншілері. Мысалы осы YouTube-та жүр ғой жаңағы. Майра Мұхаммед қызын билеткен әнші деп. Ол біздің Серік Жұбатқан ғой енді филармониядағы ғажап әнші. Сосын Жібек жолы республикалық байқауының бас жүлдесін алған Нұртас Омаров. Осындай тума таланттар. Сосын жаңа менің біздің ауыл тамаша деген әнімді жарысқа қосқанда шырқап берген әйгілі әнші Нұрлан Әбдібеков. Оның бәрінің жаңағы қазанын қайнатып сахнаға дейін дайындап алып келетін Бақытбек Зейнелов. Енді Бақытбек Зейнеловтердің аранжировка жасауда жалпы өнерде салмағы басым адам ғой енді. Әрине. Мысалы Димаштың Дай дейді ау дейтін әнін тыңдамас бұрын домбыраның үнін естігенде мына шетелдегі қазақтардың көзінен кәдімгі бармақтай бармақтай жас атқып шығады екен. Әне. Орал аға, енді осы тұста бұл енді шығармашылық кештің жауапкершілігі жай концерттерге қарағанда өте ауыр екендігін түсінеміз. Дегенмен де әлеуметтік желіден байқап қарасақ, осындай бір кештерді ұйымдастыру барысында кейбір адамдардың ойында мәдениет саласында тойдым деген сияқты барлығын енді осы уақытқа дейінгі жинаған еңбегімнің бір қорытындысы деп түсінеді шығармашылық кеші. Дегенмен де енді бұл сіздің шығармаларыңыз сахнада шырқалғаннан кейін дәл осы кештің маңыздылығын
Өзіңіз айтып өтіңізші өйткені, айтып өткенімде, яғни дайындықтың өз үлкен бір еңбекті терді қажет етеді. Дайындық керек, дайындық көп керек қой. Өйткені біздерде, менде оркестр бәр, табиғи дауыста, солай орындалатын шығармалар, бір адам қателесуге болмайды. Біз жағы сахнада отырып қателесу ол енді қиындық. Электрик қателесі сәуенді қиын болады ғой. Сол біз өзімізді электрикті сезінеміз ғой енді. Енді бұл кешке орындалатын шығармалардың өзін сұрыптап алады. Өйткені филармонияның ұжымы кәсіби адамдардан тұрады. Ол жерде ертең концерттерде болатын Димаштың ұстазы Марат Айтимов ағамыз бар. Жұлдыз Нұрқасымова ән шырқайды біздің. Ал ол жерде сондай адамдар қызмет еткеннен кейін орындалатын шығармалар да сүйікті. Ол енді қазіргі замандағы жастардың тыңдап жүрген өлеңдер ондай болмайды. Ол талғам мен біздің талғам бөлек. Сол талғамды өзгерту үшін жұмыс жасаймыз. Біреулердің түсінігі бар ма, ән жазатын біз секілді адамдардың. Олар да ойлайды, мына халыққа ұнаса болды деп. Халық осыны қолдап отыр дейді. Бірақ халықты тәрбиелейтін өнер адамдар ғой. Егер шығарма даң-дұң, даңғыр-дұңғыр болса, халықтың ештеңе ойлауға құлқы болмайды. Ол сол музыканың ізінде кетеді. Тіпті дінде де жазады ғой жаңағы. Музыка харам ба, халал ма деп жазып отырады ғой, хан қосып қазір. Иә. Барлық жерге ханы қосатын болдық қой енді. Ал сол музыканың енді қай жерде харам деген ой туады ғой. Қалай харам болады ол музыка деп. Музыка харам болады адамның сана сезімін ауыстырып жіберген кезде. Мынау жаңағы түнгі клубтарға, дискотекалерге барсаңыз, мына сіздерде жарықтар өліп тұр ғой, светтер төбеде. Оларда осындай дауыс ұлғайтқыш колонкалар тұрады. Соның астында билейді. Ол қанша немен адамның құлағына әсер етіп отқанында шаруасы жоқ. Адамды әбден зомбиландырып тастайды ғой. Сосын адам соған еріп, жындардың кейпіне ене бастайды. Ал сондықтан, ал музыка деген адамды ойландыратын болу керек. Тыңдау керек оны. Сүйсіну керек. Рахаттану керек. Бұрын адамдар ән арқылы шерін шығарған ғой. Иә. Қазір терін шығарып жүр. Білесек болды дейді. Жоқ, адам деген әрбір қай өлем болсын, үлкен ойға түсіру керек. Иә, рас, оның бәрі тек жаңағы ойға шақыратын өлең болу деген сөз емес. Бірақ жағымды адамның көңілін кәдімгі судың жағасындай жүргендей шалқытып жіберетін музыкалар болады. Өзінен өзі. Сондай музыкаларды, өзім сондай музыкаларды тыңдаймын. Осы тұста бір сауал қойғым келіп отыр. Енді қазіргі таңда біздің өңірімізде шынында мәдениет саласы қарқынды дамып келе жатыр. Оның үстіне енді сіздерде аға буынның арқасында деп айтсақ болады. Дегенмен осы бір мәдени іс-шаралардың қазіргі біздің елдің идеологиясына, жастардың болашағына қаншалықты әсер етеді? Өзіңіздің жеке пікіріңізді білсек. Өзі кез келген өнер адамы өзін идеолог ретінде сезіну керек. Сезіну керек және жұмыс жасау керек. Мен де осы кешімді мысалы қала күніне арнап қойып отырмын. Неге? Біз әуелі елімізді, жерімізді сүймей, оның қадір қасиетін ұғынбай, қалай жастарға тәрбие береміз, ұғындырмай соны. Мысалы, ол кеште Ақтөбе туралы әндер шырқалады. Әрбір шығып келе жатырған сахнаға шыққан артист әуелі Ақтөбе туралы бір әнмен бастайды. Ерекшелігі сонда. Және ол, мысалы, сол келген көрермен болсын, оны теледидардан тамашалаған көрермен болсын, өзін Ақтөбе дейтін ару қалада, алтын бесік Ақтөбеде туғандығын мақтан тұтатын дәрежеге дейін жеткізу керек. Біз өз қаламыз. Енді біздің қаламыз туралы бұрын әртүрлі әңгімелер шықты.
Не, азык кетти, тозуп кетти деген. Бирок энди азыр тап азыркы күнү биздин калабыз өтө тазалык таза калган бирине жатат деп ойлойм. Иә. Азыр мен караңшыз газ на калага кире берсем баштап кып кызыл бул жайылган крем сыякты әдемі болып жатыр. Жақсының жақсылығын айт деген дұрыс қой. Енді тек бұл орталық көшелер емес, бүкіл қаламыздың қай көшесі де сондай болса деген арман ғой. Иә, дұрыс айтасыз аға. Енді соңғы сауал болсын. Енді сұхбаттың басын бір керемет сөзбен бастадыңыз ғой. Республика бойынша Ақтөбе мәдениет бойынша көш бастап тұр дедіңіз. Ал енді осы бір жаһандану заманында ұлттық мәдениетімізді сақтап қалуымыз мәдениет қызметкерлеріне байланысты ма, әлде қоғамға ортақ дүние ме? Мына сұрақ өте дұрыс сұрақ. Біріншіден, соғыс кезінде де мәдениетті қолдаған. Мәдениет болмаса, қалғанның бәрі далбаса. Кез келген нәрсені қараңыз. Кез келген барлық жерде мәдениет керек. Сосын бар ғой, мәдениеттің беретіні, ол сіздің үстіңізге киім алып бермейді, аяғыңызға бәтеңке алып бермейді, басыңызға шапка алып бермейді. Мәдениет ішкі дүниеңді түзейді. Рухани жан дүниеңді. Егер адам рухани құлазып тұрса, ол адам адамдық қасиеттен жұрдай болады. Біздің әуелі ішкі дүниеміз, стерженіміз мықты болу керек. Сонда біз өзі рухани байлық дейміз, өнердің бәрін. Ал рух дегенімізді жайлап соның мағыналас сөздерді іздеңізші, рух деген. Рухтың айналасында ар бар, оның айналасында намыс бар. Адамды көтеріп жүретін сол ғой. Рухани байлығың болмаса, намысың да болмайды, арың да болмайды. Ал осын сәлем болып айтып жіберіңіздер. Жақсы, рахмет. Енді көрермендеріміздің есіне де тағы бір мәрте сала өтейік. 27 мамыр күні сағат 16:00-де Орал Қосай Бәйсеңгір ағамыздың Ақ бесігім Ақтөбем атты шығармашылық кеші өтеді. Келіңіздер, көріңіздер, тамаша рухани кештің куәсі болыңыздар. Аға, сізге көп-көп рахмет, арнайы уақытыңызды бөліп келгеніңізге. Шығармашылық кешіңіздің ойдағыдай өтуіне, сәтті шығуына біз тілектеспіз. Сол кеште боламыз. Рахмет. Рахмет.